сәлеметсіздер ме? Жібек жолы телеарнасына жаңалықтар студияда Айгүл Әбілқалиева. Бүгін мемлекеттік рәміздер күні. Биыл символдардың қабылданғанына 32 жыл толды. 1992 жылы ту, елтаңба және әнұранымызды таңдау үшін жоғарғы кеңес президиумы жұмыс тобын құрып арнаулы шығармашылық комиссия тағайындады. Содан соң ел бойынша байқау жарияланды. Бір ғана тудың өзіне 600 адамнан 1200 нұсқа түссе, елтаңбаның 245 жобасы, әнұранның 750 үлгісі әзірленді. 2007 жылы қабылданған мемлекеттік рәміздер туралы конституциялық заңға сәйкес жыл сайын 4 маусым Қазақстан Республикасында мемлекеттік рәміздер күні ретінде мерекеленеді. Қазақстандықтар су басқан аймақтардағы жаңа үйлердің құрылысын бақылай алады. Өнеркәсіп және құрылыс министрлігі 6 облыстың әкімдіктерімен бірге онлайн бақылау жүйесін іске қосты. Ақмола, Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Қостанай, Солтүстік Қазақстан және Атырау облыстарындағы құрылыс нысандарында 50 бейне камера орнатылды. Оның 30-ы іске қосылды. Бұл құрылыс жұмыстарын тәулік бойы қадағалауға, сол арқылы ашықтықты қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Сондай-ақ проблемаларды тез арада шешуге көмектеседі, дейді министрлік өкілдері. Құны 66 миллион доллар болатын мұнай терминалы мемлекет меншігіне қайтарылды. Бұл туралы бас прокуратураның баспасөз қызметі хабарлады. Терминал Ақтау халықаралық теңіз сауда портының акваториясында орналасқан. Деректерге сүйенсек, жалпы аумағы 134 гектар терминал 2011 жылы компанияның меншігіне өткен. Маңғыстау облысы мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотының шешімімен Алматы қаласы прокурорының талап арызы қанағаттандырылды. Сот актісі заңды күшіне енді. Астанада есірткі қылмысының алдын алатын диджитал карта іске қосылды. Осы арқылы кез келген адам есірткіні тарату, жарнамалау туралы ақпаратты көрсе, Еспол KZ сайтына кіріп, немесе Telegram бот арқылы құзырлы органдарға хабарлай алады. Айта кету керек, хабарлаған азаматтардың жеке басына қатысты ақпараттар құпия түрде сақталады. Жоба авторларының айтуынша, картаны іске қосу арқылы есірткі таратқандарды ғана емес, сонымен қатар сатып алған азаматтарды да анықтауға болады. Мәселен, Еспол қорында жасанды интеллекттің көмегімен жұмыс істейтін мерген деген жоба бар. Осы арқылы мамандар 2021 жылдан бастап есірткі саудасымен айналысқан 3000-нан астам Telegram каналды бұғаттаған. Бұл диджитал карта жалпы Қазақстан бойынша наша қорлық және есірткі қылмысының диджитал картасы болып табылады. Яғни кез келген Қазақстан Республикасының азаматы осы біздің espol.kz сайтына кіріп, диджитал карта бастырмасын ашып, сол жерде өзі көрген наша қорлық немесе есірткі қылмысын фиксациясын жасай алады. Алматыда тарихи географияны зерделумен айналысатын белгілі де білікті мамандар бас қосты. Орталық Азияның тарихи географиясы атты халықаралық конференцияға 12 елден 45 ғалым қатысты. Халықаралық конференцияда Гарвард халықаралық университетінің профессоры Марк Эллиот Еуразияның тарихи географиясындағы жібек жол тақырыбында баяндама оқыды. Айта кетейік, былтырдан бері елімізде шетел архивтері мен кітапханаларының Орталық Азияның орта және жаңа заман дәуірлеріндегі құнды тарихи карталары және картографиялық материалдар жинақталып зерделеніп жатыр. Бұл бастама болашақта елімізде кенже дамып қалған тарихи география, тарихи картография, деректану мен қолжазбатану зерттеу салаларының дамуына түрткі болады деп отыр мамандар. Бұл еліміздегі соңғы жылдары ғылымға деген үлкен қолдаудың нәтижесінде мүмкін болып отыр. Себебі өздерің жақсы білесіздер, президенттің жеке тапсырмасыменен ғылымға қолдау, ғылымға бөлінген қаржы ұлғайды. Соның нәтижесіне біздің университетіміздің осы Евразия институты да программдық нысаналы бағдарлама бойынша осы Орталық Азиядағы тарихи географияны зерттеуге арналған 450 миллион теңге көлемінде үлкен қолдау алды. Құрметті көрермен, әзірге осы. Жібек жолы телеарнасы қосулы болсын.